30 жыл тұрды. Ол 20 жылдан кейін ақшаң істеген жоқ ол. Ана шапқылабанда жүрді, басқанда проблеманы. Ауылдың жағдайын, елдің жағдайын ойламады. Басқа бір дұрыс адамға қолын беру керек еді, орын беру керек еді. Оның адамның қызғаншақтығы ешқандай. Орын беруге қызғаншақтық адамның, бұл жаман қасиет қызғаншақтық деген. Адамды сүріндіріп отыр ғой енді. Егер осы кезде адам сияқты кешенде адам сияқты болады. Бір президент болған дұрыс. Елбасын алып тастау керек па сонда? Алып тастау керек. Сіз қалай ойлайсыз? Да, елбасы деген статусты алып тастаған дұрыс па, дұрыс емес па? Бар ғой негізі. Еңбегі бар, зор оның. Соның арқасында көп кейініміз жоқ болып тұр. Қызымызды шетелге, Англияға оқыттық. Оны жағының бәрі бар. Неменеге алып тастау керек деп айтасың? Елбасы деген болу керек. Қайтадан айтасыз ба? Қайтадан айтайын. Айтыңыз қайтадан. Елбасымыз Назарбаев мына болашақ деген программаны шығарып, соның арқасында қызымыз Англияда, Лондонда оқып келді. Оны еш уақытта ұмытпаймыз. Елбасы деген атақ қала берсін, мейлі. Қалу керек деп айтсақ болды. Қалу керек па? Қалу керек. Өзіне ғана жасап алды. Почти бәрін. Енді шын ғой, оқысаң бәрі өзіне. Оған все дозволено, бізге ничего не дозволено, примерно. Кезінде осындай статус бергенде қарсы болған жоқсыз ба сіз? Осындай статус берген кезде елбасы деген. Мен білмеймін. Мен келген жоқпын да, олар өздері тастай салады ғой. Не қарсымын? Неге қарсы? Оқысыға қалтыру керек оқыс. Оқысының еңбегі бар. Енді оқысыға сол несін қалтырып, анда өзім сол. Өз мнением енді.